Бүгін Ақордада мемлекет басшысының төрағалығымен өткен арнайы кеңесте еліміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы және үкіметтің орта мерзімді кезеңге арналған болжамдары қарастырылды. Мемлекет басшысы үкіметке макроэкономикалық көрсеткіштерді болжау және мемлекеттік бюджет сапасын арттыру, орталықтағы және жергілікті деңгейдегі мемлекеттік шығындарды басымдықтарға қарай реттеудің нақты механизмін енгізу, сондай-ақ көлеңкелі экономикамен күрес шараларын күшейту туралы міндет жүктелді. Келесі жылы экономика 5,6% шамасында өседі, ал инфляция деңгейі 5,5-7,5%-ға дейін төмендейді деп болжанып отыр.